12 жасқа толған балаларға арналған. Армағайын төл арнада не хабар бағдарламасы және мен Айнұр Маратқызы. Біздің хабарымыз арқылы өңіріміздің кез келген тұрғыны өзі куә болған жаңалықты көпке жеткізе алады. Олай болса, аймағымызда не хабар? Бір айдай карантинде қамалып үйде отыру ешкінге оңай тимеген анық. Алайда әр нәрсенің қайыры бар демекші, елдегі шектеу шаралары адамдардың отбасына көбірек көңіл бөлуіне мүмкіндік берген сыңайлы. Жанұя мүшелерінің бірнеше күнді бірге өткізуі шаңырақтағы шаттықты арттыра түскендей. Көрерменімізден келген алғашқы видео бұл сөзімізге дәлел бола алады. Үштағандық Жұмасатовтар отбасы әуелете ән шырқап, видеосын бізге жолдаған. Біз карантин кезінде отбасымызбен бірге уақытымызды тиімді әрі қызықты өткізгенді жөн деп санадық. Отбасымыз шығармашылыққа жақын болғандықтан әр кештер осылай ән айтып, күй тартып отыратынымыз бар. Ендеше Жұмасатовтар отбасының орындауындағы айналайын әнін қабыл алыңыздар. Арнайы не хабар үшін Шұғыла Жұмасат. Карантинде бос жатпаған жандардың бірі телеарнамыздағы сөз бен саз бағдарламасының авторы Бердіхан Әлмен. Ол қазір өнер адамдарын жинап студияда сұхбат өткізе алмайды. Концерттер ұйымдастыруға да рұқсат жоқ. Сол себепті өңір өнерпаздарымен қызықты сұхбаттарды, ән кештерін ұйымдастыруды әлеуметтік желілер арқылы жалғастырып жатыр. Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Маңғыстау телеарнасындағы не хабар бағдарламасы үшін арнайы түсірілім. Мен Бердіхан Әлмен. Сіздермен, құрметті көрермендермен онлайн сұхбат, онлайн концерт, онлайн кездесу ұйымдастырып отырмыз. Осыған дейін ақын Жұмагүл Мұрсалова мен Instagram желісі арқылы сұхбаттасқанбыз және әнші баянист Сұңғат Жолдасбаевпен сұхбат жасаған болатынбыз. Енді бүгінгі кезекті онлайн сұхбат белгілі ақын, педагог ұстаз Үміт Нұрмұхановамен болады. Үміт апай, қош келдіңіз. Сұхбат сәтті өтсін. Және алдағы уақытта белгілі дүлдүл әнші Нұрым Асқановпен, сонымен бірге қарапайым ел арасындағы әнші Елубай Мұратовпен және Ержан Биканов, Ақжол Қарақаев деген күйші жастармен онлайн сұхбат жасайтын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Арнайы не хабар үшін Бердіхан Әлмен. Мектеп оқушылары да жаңа форматта оқуға икемделді. Қашықтан оқып қана қоймай, тәрбиелік, тағылымдық бағытта да белсенділік танытып жатыр. Мәселен, Ақтаудағы Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушылары тәрбие сағаттарына жан-жақты атсалысып, түрлі шараларға қатысады. Сондай шаралардың бірі ата-аналар айлығы, яғни бір ай бойы оқушылар ата-аналармен бірге тәрбиелік мәні бар онлайн шараларға қатысады. Осындай тапсырмалардың бірін орындаған оқушылар видео түсіріп бізге жолдапты. Менің есімім Бейсенбай Мадияр. Мен Ақтау қаласындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің 7-си сынып оқушысымын. Біздің мектебімізде жыл сайын сәуір айында ата-аналар айлығы өткізіледі. Сол айлықтың аясында көптеген
мектебіміздің әлеуметтік жобаларына отбасымызбен бірге қатысамыз. Соның бірі менің өмірімде қолданылатын мақал-мәтелдер деп аталады. Дәл қазір анам екеуміз ол әлеуметтік жобаға қатыса отырып, сіздерге Нехабар бағдарламасына жолдап отырмыз. Отан отбасынан басталады. Отан отандастық. Сіз біз деген ағайынға жарасар. Ағасы бардың жағасы бар, інісі бардың тынысы бар. Апасының келген тонын сіңлісі де келеді. Ағасы бардың жағасы бар. Ағадан ақыл, атадан нақыл. Бала бауыр еті. Ана барлық көрген үліктің үлгісі. Қарындасын қабылғашын. Ағасы бардың жағасы бар, інісі бардың тынысы бар. Қадырдың балалы болғаны білесің. Ағайының қадырын құшалалы болғанда білесің. Ат болатын құлының бауыры жазық келер, адам болар баланың маңдайы жазық келер. Ақ шашты ана жастығын балам дейді, ақылды бала айгүнім анам дейді. Асық баланың асығы баланың ісі, аттандыру ананың ісі. Әуелгі сөз ағадан. Әдепті сөз ініден. Ағасы әдептінің інісі әдепті. Мен бір сендерге қызықты бір оқиға айтып берейін. Темір магнитті көз салды. Көз салған мен қоймай, сөз салды. Қарындас, мен темір едім. Бір өзіңде еңір едім. Өзіңе болдым көп қашық, өлетін болдым тот басып. Мінекей махаббатым артып барады, магнитім өзіңе тартып барады. Ақыры үйленді, отау тігіп үйгенді. Жаңағы өздеріңіз көрген шегемен магниттің махаббат хикаясын баяндаған 14 жасар Ерасыл Жұмабаевтың видеосы WhatsApp арқылы көпке тарады. Жеткіншектің талантына тамсанбауға болмас. Актерлік шеберлігін Өркен жастар театрында шыңдап жүрген жасөспірім карантинде үй тапсырмасын осылай орындағанын айтады. Мен Жұмабаев Ерасыл Қайратұлы, Маңғыстаудың төл перзенті. Жасым 14-те. 2020 жылдың басынан бастап Абай атындағы демалыс кешенінің Өркен жастар театрында білім алам. Ұстазымның аты Бекен Еркебұлан. Соның арқасында мен осындай жетістіктерге жетіп отырмын. Мен осы видеоны түсірген мақсатым қазір онлайн сабақ өтіп жатыр. Актерлік шеберлік сабағы онлайн түрде оқытылмайды. Сондықтан да маған сабақ болсын деп, өнерімді ары қарай өркендете берейін деп, мен осы видеоны түсірдім. Және де осы видеоны үлкен бағамен бағалағандар өте көп. Рахмет барлығыңа. Және де бұл идеяны тапсырма ретінде тапсырған менің ұстазым Бекен Еркебұлан. Қымбатты көрермен, біздің хабарымыз арқылы өңіріміздің кез келген тұрғыны өзі куә болған жаңалықты көпке жеткізе алады. Егер қандай да бір оқиғаның куәсі болсаңыз, ұялы телефонды қолға алып, бір минуттық видеоматериал түсіріп, бізге жолдаңыз. Ендеше сізден хабар күтеміз, эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.